атырауда өскелерді сан соқтырған кооператив төрағасы мен қызметкері 6 жылға бас бостандығынан айылды. екі азамат үй салып берем деп 271 адамнан 2 миллиард теңгедей жинап алған алайда құрылыс орта жолдан тоқтап қалған іргетасы 3 жыл бұрын қаланған тұрғын жайлардың қазіргі құны 1 миллиард 400 миллион теңгеге бағаланып отыр енді жәбірленушілер азаматтық сотқа қайта арызданбақ талабымыз орындалғанымен бірақ ақшамызды біздің қайтарған жоқ енді қазір олар алты жылға сотталды ол аз қазір енді біз дейтін енді гражданский сотқа тағы беруіміз шағымданамыз жәбірленушілердің өтініш хаттары қанағаттандырылды осы қанағаттандырудың негізінде атқару парағын алады сол атқару парағыны негізінде жеке сот орындаушына түседі ол сол әрмен сол жеке сот орындаушы арқылы өндіріп ала